Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Елімізде соңғы екі апталық карантин оң нәтиже берді. Республика бойынша эпидахуал 2%-ға төмендеді. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында облыстық республикалық денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Алексей Цойдың ақпарынша, шұғыл шаралар нәтижесі бойынша бүгінгі таңда ауруханалардағы жалпы төсек орны қоры 30-да 4 мыңнан 49-да 7 мыңға жетті. Инфекциялық және провизорлық стационарлар 2 мыңға жуық тыныс алу құрылғысымен қамтылған. Алдағы уақытта тағы 4 мыңға сатып алынады. 21 мыңнан астам төсек орны оттегіге 6237 орын оттегі концентраторларының есебінен қосылады. Жедел жәрдем бармайтын шалғай елді мекен тұрғындарына көмек ретінде 1493 мобильді бригада құрылып жұмыс бастады. Бұл алғашқы көмекке қажеттіліктің 94%-ын жабады. Бұдан бөлек дәрі-дәрмек тапшылығы да әлі толық жойылған жоқ. Осы орайда үкімет басшысы СК фармацияға осы айдың соңына дейін қажетті препараттарды сатып алып, қосымша бір айға жететін көлемде өңірлерге бөліп беруді тапсырды. Сапалы әрі қол жетімді толық көлемдегі медициналық көмекті әсіресе ауылдық елді мекендерді қамтамасыз ету бойынша бірқатар шаралар қабылдауымыз қажет. Әкімдіктер тамыздың соңына дейін өңірлердегі ауруханаларды өкпені жасанды желдету аппараттармен қажеттіліктерге сәйкес қамтамасыз етсін. Екінші, денсаулық сақтау министрлігі әкімдіктермен және ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге шілденің соңына дейін өңірлерде зертханалар базасында коронавирусқа тестілеу жөніндегі жұмысты ұйымдастырсын және қадрлармен жасақтасын. Облыс аумағын дезинфекциялау жұмыстары қайта күшейтілді. Аудан қалалардың барлығы залалсыздандыру шараларына жүргізіле бастады. Әсіресе адамдар көп шоғырланған жерлер жіті залалсыздандырылуда. Натрий гипохлорид ерітіндісімен көше, тротуарлар, балалар және спорт алаңдары, сауда орындары мен көп қабатты үйлер аумағы тәріленіп жатыр. Талдықорғанда дезинфекция шаралары күн сайын кезең-кезеңмен жүргізіліп жатыр. Көп қабатты үйлер, қоғамдық орындар, ауруханалар мен емханалардың іргелес аумақтары жіті залалсыздандырылады. Көлік және жаяу жүргіншілер жолдары да назардан тыс қалмайды. Санитарлық тазалық шараларымен қаладағы 753 тұрғын үй мен 275 аула тегіс қамтылмақ. Оған 9 арнайы техника мен 30 адам жұмылдырылған. Дезинфекция күндізгі уақытта ғана емес, түнде де жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша бізде Восточный микрорайон, Қаратал, шағын аудандары. Қазір облыс больница жаққа қарай кетеді. Қабанбай көшесіне жоғары қарай күнделікті, күнде екі рет жуылады көшелер. Обработка жасалып отқан дворлар, детские площадки, спортивные площадки. Санитарлық шаралар облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес барлық аудан қалаларда күшейтілді. Санитарлық тазалық аумағы 21 миллион шаршы метр. Облыс әкімдігінің резервінен өңірді дезинфекциялауға 330 миллион теңге қаржы бөлінген. Аймақ бойынша барлығы 60-тан астам арнайы техника тартылды. Онымен 35 жеке кәсіпкерлік субъектілері жұмыс істейді. Олармен 194 миллионнан астам сомаға келісімшарт жасалған. Жергілікті билік аймақ тұрғындарын профилактикалық шараларына түсіністікпен қарауға шақырады. Өйткені бұл іс ең алдымен халықтың саулығын қорғауға бағытталған. Әмина Құдайберген, Евгения Присяжная, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Алакөл ауданында үй карантиндегілерге медициналық көмек көрсетілуде. Яғни жергілікті емхана қызметкерлері күніне 100-ге жуық тұрғынның үйіне барып, аурудың алдын алу бойынша емдік шараларын жүргізеді. Аудан бойынша бұл мақсатта 25 мобильді топ құрылған, құрамында 130 маман бар. Бұл бригадалар ауыл-ауылдағы шақыртуларға шығады. Ауырған адамдардың дене қызуын өлшеп, пневмония күмәніне жағдайындағыларға ем-дом жасайды. Асқындырып алғандар ауруханаға жеткізіледі. Сондай-ақ олар тұрғылықты халыққа телефон арқылы консультативтік кеңес береді. Халыққа айтар насихаттары бір: ауруға қалған жағдайда емханаға келмей, дәрігерді үйге шақыртқан қауіпсіз. Контакты азайған сайын індетті жұқтыру қауіп азаяды. Бұл кісілер өзінің участковый медсестралары арқылы немесе участоктік бөлінген дәрігерлері бар, әрқайсының
сол бөлінген дәрігерлерінің арқылы байланысқа түседі. Жалпы мобильдік топ бойынша осындай қауіп-қатер тобындағы адамдарды қараймыз. Жалпы өздері де хабарласып тұрады, бізге жағдайларын айтып тұрады. Әркім өзінің жаңағы учаскесі бойынша хабарласады ғой, ауырған кісілер. Дәрі-дәрмекпен қамту жағы, жаңағы диспансерлік есепте тұрған кісілер дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілуде толықтай. Сахарный диабет, гипертониялық аурулар бойынша, солар бойынша жалпы қамтылуы жақсы. Айта кетейік, коронавирустың етегі ауылына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында ауданда залалсыздандыру жұмыстары күшейтілген режимде. Дезинфекция жұмыстары күнделікті атқарылады. Мамандар әсіресе адам көп жүретін алаңдарға, автобекет пен қоғамдық көліктерге, сонымен қатар барлық ғимарат маңына санитарлық тазалық жұмыстарын жүргізеді. Жағымды жаңалық, COVID-19 ауруынан жазылған науқастардың үлесі 60%-ға жетті. Тәулігіне коронавирус жұқтыру өсімі 4%-дан 2,1%-ға азайды. Жедел жәрдем шақырту 23%-ға, провизорлық төсек орындарының жүктемесі 20%-ға, жансақтау бөлімінің жүктемесі 6%-ға төмендепті. Әйтсе де соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1630 адам түсті. Бұл көрсеткіш өткен тәулікте анықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 74 мыңға жуық. Оның 45 мыңдайы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған. COVID-19 жұқтырғандардың 60%-ы ауруынан жазылды. Індет дес бермей тұр. Бүгінгі күн әлемде 14 миллион 800 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 613 адам, 13 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып жатыр. 8 миллион 900 мың адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Грекия тұрғындары да дүкенде маска тағуға міндетті. Ережені бұзғандар 150 евро айыппұл төлейді. Мұнда бірінші шілдеде шетелдіктер үшін шекараны ашқаннан кейін коронавирусты жұқтыру дерегі артқан. Індет жұқтырғандардың жартысы сырттан келгендер. Осы айдың басынан бері 100-ден аса туристтің коронавирусқа тапсырған тесті оң нәтиже көрсеткен. Туризмы тұралыған Конго халқы күнкөріс үшін горилланы қырып жатыр. Бұл елде коронавирустың таралуы браконьерліктің белең алуына келді. Эпидемия басталғалы елдің Вирунга қорығында тау гориллаларын заңсыз аулау деректері көбейген. Оған ұлттық саябақтың карантинге жабылуы мен жергілікті жұрттың табысынан айырылуы себеп. Айта кетейік, бүгінде әлемдегі тау гориллаларының жартысы осы Вирунгада мекендейді. Олар жойылып кетудің алдында тұрған жануарлар қатарында. Біріккен Араб әмірлігі Марсқа ғарыштық зонд жіберді. Аль-Амал атауын алған құрылғы көкке Тани-Гассима ғарыштық айлағынан ұшырылды. Мухаммед бин Рашид ғарыш орталығы және Колорадо ғарыштық физика университеті құрастырған зонд 7 айдан соң, яғни 2021 жылы қызыл планетаға жетеді деген жоспар бар. Бұл миссияның мақсаты атмосфера, климаттық жағдай және жыл мезгілдерінің ауысуын зерттеу. Құрылғы онда 687 күн болып, Марстағы ауа райы және құмды боран түзілетін атмосфераның төменгі қабаты зерделейді. Бұл процесс видео арқылы бақыланады. Кемеге арнайы 3 камера орнатылған. Жобаның жалпы құны 200 миллион доллар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. 5 тонна жалған алкоголь өнімі тәркіленді. Облыстық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері Алматы Қапшағай тас жолында заңсыз спирт тасымалдаған Мерседес маркалы жүк көлігін ұстады. Тінту кезінде құрамында спирті бар 5 литрлік 1000 бөтелке тәркіленді. Анықталғандай рұқсаты жоқ өнімдер облыстың 27 жастағы тұрғынына тиесілі. Қазір аталған дерекке қатысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалып, одан кейін спирт өнімін Алматы облысы әкімдігінің денсаулық сақтау басқармасына беру мәселесі шешілетін болады. Тек өткен жарты жыл ішінде департаментпен жалған алкоголь өнімді сатудың 5-тен астам ұқсас фактілері анықталды. Қылмыстық істер аудан және облыстық сотқа жауапкершілікке тарту үшін жіберілген. Қадірменді көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, сағат 20:30-да қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.